Футболдан Премьер Лига командалар арасында 31-ші тур ойындары аяқталды. Шымкенттің Ордабасы командасы Астана футболшыларын қабылдап, тартысты ойында жерлестеріміз 2-0 есебімен жеңіске жетті. Гол авторлары Еркебұлан Тұңғышбаев пен Абдулай Диакатия. Ал Шымкентте кіші футболдан әуесқойлар лигасы аяқталды. Артық сында шымкенттік Самұрық командасы мен Елорданың Сайрам футболшылары кездесіп, астаналықтар жеңімпаз атанды. Енді олар Еуропа чемпионатына қатысады. Ордабасы чемпионатта Астана командасын осы алаңда жеңіспен бастаған еді. Ал бұл ойынға бас бапкер Станимир Стойлов негізгі құрамадағы ойыншыларын қоспады. Еуропа лигасындағы ойындары маңызды болды ма? Жоқ әлде Ордабасына екінші құраммен ақ жеңіп аламыз деген пайым басым түсті ме? Астана бірден шабуылға бет қойды. Оған алаң иелері де мейлінше тойтарыс беруге тырысты. Ойынның 35-ші минутында Еркебұлан Тұңғышбаев жасаған шабуыл қақпашы Мокиннің дегбірін алды. Гол, есеп 1-0. Екінші таймға белсене шыққан Астана бірден Алмат Бекбаев қорғаған қақпаға бет қойды. Джордж Деспотович 5 метр жерден жойқын соққы жасады. Есеп 1-1. Чемпионаттың қола медалін алдық деп толық мелісмеген Алексей Петрушин шәкірттері тізгінді қолдан шығармады. Үздіксіз шабуыл жасаған алаң қожайындары бұрыштама добын орындау кезінде Абдулай Диакатенің орындауында тамаша жеңіс голын салды. Есеп 2-1. Екі команда да тартынып қалмады. Ордабасы өз облысының намысы үшін есепті өзгеріссіз сақтап қалды. Керемет жеңіс. Жанкүйер енді қарашаның 5-і күні Көкшетаудың Оқжетпес командасымен болатын кездесуде қола медальді тапсыру рәсіміне куәгер болады. Мұндай тарихи сәтті Шымкент жанкүйерлері бірінші рет көргелі тұр. Оған дейін жерлестеріміз Ақтөбеге қонаққа барады. Ойын соңынан болған баспасөз мәслихатында команданың бас бапкері Алексей Петрушин бұл кездесудің нәтижесі қола медальді қолдан жұлып алуға ешбір әсерін тигізбейді деп атап өтті. Ордабасы алға. Шымкентте кіші футболдан әуесқойлар лигасы аяқталды. Биыл 5-ші рет жалауы көтерілген жастар жарысына еліміздің барлық аймағынан 20 команда қатысты. Мұнда сонымен қатар алғаш рет 40 жастан жоғары ардагерлер арасында да жеңімпаздар анықталды. Әуесқой футбол лигасының төрағасы Ерлан Жарылқасынның айтуынша, биылғы ойын қызық өрбіген, командалар да көп, дайындықты жоғары деңгейде. Бірінші рет осы Шымкентті алып отырмыз. Оның себебі не үшін? Осы 2 жыл бұрын филиалымыз ашылған. Бұл Шымкентте сол 2 жылдың ішінде осы арасында өте жоғары деңгейін көрсетіп, жаңа көп командалар қосылып қатысып жатыр. Нелер дамып жатыр осы футболдың, осы өскен футболдың несі дамып жатыр. Апта бойына өзара мықтыларын анықтаған аяқ доп шеберлері тартысты ойындар өткізді. 40 жастан асқан ардагерлер де аянып қалған жоқ. 12 команда жиналып бақ сынады. Ақтық бәсекеде күш сынасқан қос шымкенттік команда арғымақ және құлагер футболшылары жүлделі орындарды бөлісті. Ал жастар арасында жүлделі 3-ші орынды Ақтаудың Мобил Сервис және Қызылорданың Зенит командалары иемденсе, 2-ші орынға Шымкенттің Самұрық футболшылары тұрақтады. Турнирдің жеңімпаздары Астананың Сайран командасы атанды. Енді олар Еуропада еліміздің намысын қорғайтын болады. Эмоция қаншама көрермен келді. Енді қызық болды финал. Финал негіз, нағыз финал осы деп айтуға болады. Қарсылас команда молодец, финалға дейін жетті. Өте мықты команда екен. Защита жағына, оборона жағына. Біздің балаларға енді сәттілік жетпеді шамалы. Қанша моментті салмадық. Енді достойный финал дейді осы. Асхат Мырзахметов, Ильяс Жолдас, Нұржігіт Барфиев.